Жинаячилерді решетке ортына ұзаталар. Пенсионер қоршықны интектірген иротлар өз жазасын олам. Шықырларына емылар, Клетле ауылына үлтүші юлда ремонт пошлана. Йорт диварларында картиналар, Бақы Урманчы урамында зур өзгәрішлер күтілі. Татарша мафия, татар ешлері тонылған уйында ярыштым. НТР канал өз ішінде уамите сіз еңалықлар топшырын қарысы студияда Рушне Сибатовым. Хайырлы кеш. Түбән Камыш шәһәр суды кешеләрне шоқ қатырған жинаят ішіне нұқта қоям. Чистайның үш яшәүшісіне қарата хүкім қарары шығарыла. Аларны ұлы яштегі хатын қызға хүжім етуде ғайыплилер. Оқиға узған йылның күзінде Ачи ауылында була. Пенсионердан оқша тәләп итіп қораклар аны интектірәләр. Суд скамьясында үш ират, әти кіші аның улы хам ортақ танышлары. Алар юзлерін ешірелер хам укунулары турында ителер. Шестай шахарында яшаушылар үлкен ештегі хатын қызға хүжім ителер. Төп қайыпленушының әнисі білдіруінше, улын әтисі юлдан яздырған. Он повез отца, он не знал, куда он везет, зачем. Попросил отец насчет металла договориться съездить, вот он поехал. Бұл оқиға бір йыл ілік Түбән Камыш районы Ачи ауылы яшаушыларын тетрендірә. Ике ират зиян күріші пенсионер хатын қызының үйіне өтіп, аны интектірәләр, шүкіш білән суғалар, буалар, пышақ хан пистолет білән яныйлар. Ну как, вот дашь деньги, жить тебе охота? Я говорю, как не охота, конечно охота. Ну давай деньги. Ну я говорю, уж лучками меня вы застрелите, ну а не режьте. Ну я говорю, наставил, шатать стал раз, два, три. Думаю, ну сейчас все. Қырын іш башқарулары нәтижесінде 53 мін оқшаға ие болалар. Урамда оларына 23 ешлік танышлары күтіп тұра. Суд отырышы вақытында ол бірінші тапқыр көрсетмелерін өзгерді. Хәм өзен танышларын әлігі ауылға илтіп қойдағына ғайыпле деп білдіре. Тек суд аңа ышанмай. Каждый владелец предназначенного совершения преступления присутствует в части 3 статьи 161 УК и назначен наказание по данной статье. Уголовное судебное решение свободы сроком 7 лет 8 месяцев с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Әтесі білен ұлы Решет қартында 7 ел ғымырлерін ұздырашақлар, ә оларының ұртақ танышлары 11 ел. Шынки ел мұңа қадарды суд скамьясында отырған болған. Зиян күріші әбей судта болмай. Тиканың тоғанларын қорар қанағатлендіре. Әміне иратлар аны кері қақмақшы болалар. Гүлия Нигматуллина, Альбина Валиева, Рафаэль Рақипов, НТР яңалықтары. Шәһәр халқы Түбән Камыш нефтехима ұйышмасында факелның күшлі януын күзетті. Ашықланғанша этилен жетіштіру бойынша завод капиталь ремонтқа әзірлену себепле продуктылар қолдықларын яға. Нефт химиясы продуктыларын факелда яндыру 2 күн дәвам итәшек. Бұл құрылмаларны ревизия білән ремонтқа әзірлеу алдынан мұхим шара. Белгіленгенше факел һәм дымлы яну сәнәғәт ішін тоқтатқанда һәм жібергендә күзәтілергә мөмкин. Барлық күзәтчілік органнары да хәбәрдар деп әйтә предприятиенең матбуғат қызметі. Клетле ауылына елде тұрған нашар юлыны цүклендіре башылар. Ауыл халқы жерлі жетекшілерге масса күле мәғлімет шараларына көп тапқыр мережағат еді. Шынки оттық юл береді ешөшілеріне көп еллар біршей. Әлігі юл бойынша халықның мұражағат итмеген жері қолмаған. Участық елдан ел нашар аяғына. Шешме суын шәһәр қоққыда ауылнықылар да йоратып іше. Тек автомобильшілер соңынан машиналарының бірер жері батылғанын ошықтылар. Нихайет бүгін юлға ішшілер келе. Бік мұғиндіге енді халық бұй юллар білен машиналарын баталар. Бақсаң шықырларына берді әлікті ямаған болғаннар, тек яз күні олар кереден әлікі халіне қойтқан. Клетлі халқы берді яқшы асфальт жеуелерін тілейм. Шушы жылына қора балалар да кеме башлады ұжы. Не бәрінгі өтіктіға кемен, не бәрінгі оларға кеме башлады балыптан, шы жылылар нашар мұнда. Ясасын оң яқшы етіп, шынды музей ясалдар матур етіп, көресігіз бік музейларын, еме? Кіші келесі келемінен мұнда. Қой вақытта мене шушы юллар шушынды хәрге келгеш, қойтасы келген вақытта да эх, тағын машинаны уатабыз енді деп, қойтмайша да қалған күннер бола. Білесіз ме, шынды не, ерекке ауыр, потому что әлік бұлай түгіледік.
Юлның әлігі участығы үшін Главтат Дортранс предприятиесі жауаплы. Оларының офисы Қозанда орнашқан. Олдан вәғді етілген шәрі монтына олар башқа цикләндіру үшләрі орқасында белгіленген вақытқа бітіре олмайлар. Шықырларыны яумауыны бірнеше күннен тұмамылайшақлар. Әрі монт үшінің түрін әкелгенде заявқыны жерлі хакимет жібере екен. Береде асфальт жейсіндер үшін башқарма комитеттан мүрәжағат келіп ерішірге тиеш. Гүлия Нехматуллина, Светлана Шумкова, Фәхри Исламов, НТР яңалықтары. ВКонтакте НТР 24 түркіміне язылып, біздің яңалықларына қорарға ұнатмағыз. Шылайық береде күн сайын кешкі жетіде новости тапшыруының тұры трансляциясы да олып барыла. НТР 24 сайты да қару уақыт яңартылып тұра. Шарда болған мұхим яңалықларын шынан қора біле аласыз. Бізге шылайық Инстаграм білен Фейсбукта да қошылығыз. Машина йөртүчеләр иғтибарына шәһәрҙә яңа светофор ҡуялар. Ул Тынышлыҡ проспекты, Тәбиев һәм Жиңүнең 30 йыллығы урамнары кисешендә урнашҡан. Юл хәрәкәте комиссиясы фикеренчә, әлеге урында аварийлар йыш теркәлә. Яңа светофор ҡуйға жәйәүлеләр дә, машина йөртүчеләр дә бу участокта тынышлап йөрөй алашаҡ. Бақы Урманчы урамында йорт бекілігіндегі картиналар барлыққа келешек. Диварларда тонылған татар рәссамының картиналар ясалашақ. Бүгін графистлар ішке кіріше. Бұл Бақы Урманчы урамын цикләндіру этапларының бірсі. Урамнан келешекте нинди болашағын хабаршыбыз Гүлия Ниғматуллина біле. Киндер тукма урна дивар, пумала урна валик. Әлігі үртті рәссам Бақы Урманчы портреті ясалған. Әзір картинны түбен камалар бірнеше күннен көре алашақ. Бүгін графистлар бояу үшлеріне кіршті. Бақи Урманчы урамында үй бейіклігіндә тағын шундый үш картина барлыққа келешек. Диварларда танылған рәссамның сәнғәт әсерләре урын алашақ. Картиналарының көшірмәсін ясау Бақи Урманчы урамында башланған зур цикләндіру үшләрі проекты қысаларында башқарыла. Дезден мұнда тематик майданшықлар, ял өйті урыннары жиһазландырылашақ. Қабір өзгерішлеріні шәһәрдәшләр енді бейелерге дәлгірді. Яңа тротуарлар, велосипедта йөрү юллары барлыққа килде. Біз күтеміз, ұстаушылар бітірсіннәр. Шәр әйбәт бара болай, бұл погодасы мына әйбәт әлі бүгі. Погодасы. Күннәр әйбәт шағын ташлап қалсыннар. Бақы Урманчы урамын цикләндіру уртақ проект. Аны түсуде архитекторлар, дизайнерлар, түбен камылар қатнаша. Нәтижесі ұшарға тиеш. Вот это одна из семи зон отдыха, на которых будут установлены скамеечки, будут установлены навигационные пилоны, перголы. Архитектор Илья Игін әйтуінші, үшлер график бойынша бара, бұл күзді Бақы Урманчы урамы зор яңарыш кешірешек. Гүлия Нехматуллина, Рафаэль Рақипов, НТР яңалықтары. Түбән Каманың туберкулез диспансері яңа заманчы аппаратлы болам. Рентген кабинетін яңарту үшін 8 миллион сумнан артық ақша сарыф етілі. Аларны Татарстан Республикасы сәлемәтлікне сақлау министрлігі бөліп бере. Алулар үшін рентген кабинет заманчы тәліплерге тұры келі. Цифрлы технология, диагностика уақытында туберкулезні ғана түгіл, онкология һәм башқа жерлеріне ашықларға ярдәм ите. Снимак ясау белән нәтижені алу арасында 10 минут уақыт. Пациентқа ұзақ күтесі түгіл, снимакны ол шунда уқып аңлатып бере. Түбән Каманың туберкулез диспансері Татарстанда яхшылардан санала. Ол шәрдәшләрне генә түгел, башка районнардан булган пациентларны да кабул итә. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179073077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кешке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгінгі мені шулар, мен Рашни Сибатова сіздің білен сау болашам. Сентябрьдә Түбән Камада күн бұлытлы болашақ. Күнді температура 13-7 градус жылы күтілі. Алдағы күндерде температура 11 градус жылы тересінде соқланашақ. Яңғырлар яуы да иқтимал деп фаразлай синоптиклар.